Федор Принц олы женісті жақындатуға үлес қосқан ардагерлердің бірі. Петропавл қаласының тұрғыны отанды қорғау әр азаматтың қасиетті борышы дейді. Ол зұлмат жылдары туған елін жаудан азат ету үшін ұлтын өзгертіп майданға сұранған. Тақырыпты қарт майдангермен сұхбаттасып айтқан әріптесім жалғастырсын. Федор Принц небәрі 18 жасында қолына қару алып қан майданға аттанған. Неміс ұлтының өкілі болғандықтан өрімде жігітті алғашында әскер қатарын алмапты. Соған байланысты кейін ұлтын өзгертуге тура келді. Осылайша 1942 жылы бозбала 4-ші Украин фронтына түседі. Оқу жаттығы жұмыстары көпке созылмады. Майдан жеріміз Астрахан қаласының маңында орналасты. Қолымызға қару алып, арнайы киім берген соң бізді бірден ұрыс саласына жіберді. Бастапқыда Калмыцк даласымен жүріп өттік. Алғаш құрысымызда осы маңда өтті. Ардагер бірінші қақтығысын әлі күнге дейін ұмытпаған, себебі олар жеңіске жеткен болатын. Дей тұрғанмен қазіргі қарт майдангер ешкімге соғыстың оңай соқпағандығын айтуда. Етікпен қан кешіп, жан шүберекке түйген азаматтардың көбі майдан даласында көз жұмды. Федор Принц шайқаста 3 мәрте жараланған. Жарақаттың соңғысын Крым қаласын жаудан азат еткен кезде алған екен. 44 жылдың қараша айында Сиваш бұғазынан өтуге тура келді. Аралдарды жаяу түліп отырдық. Бастысы аса терең болған жоқ. Қария женгіске тек ауыз біршіліктің арқасында қол жеткізгендігін алға тартып отыр. Ол шын мәнінде де солай. Ардагер сол бір жылмат жылдары қазақ, орыс тіпті Украин ұлтының азаматтары жұдырықтай жұмылып бір үзімнанды бөлсе жегендігін айтуда. Осылайша бір ағайынның балалары секілді болған азаматтар женгісті де бірге қарсы алды. Нас еще с вечера собрали в штаб. Кешкісін штабта бізді жинап, ертең таңғы 5-те соғыстың аяқталған жариялайды деген дайды. Оның үстіне арнайы дыбыс ұлғайтқышта жариялады. Әрине қуанышымызда шек болмады. Бұл күнді барлығымыз асыға күткен едік. Ардагер женісті қарсы алған соң арада бір жыл уақыт өткеннен кейін туған елге оралған. Осылайша өзінің өмірлік серігін кездестіреді. Бұйыртса, келер жылы олардың отау құрғандарына 70 жыл толады. Ал жалпы соғыстан кейін майдангер ауыл шаруашылығы саласын көтеруге елеулі үлес қосқан. Самат Қайырденұлы, Александра Салмина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.